Сәлем, достар! Қалайсыңдар? Біз бүгін салат жасаймыз. Картошканы пісірсаны қысып аламыз. Картошканы тасырай туғлаңдар, бироға қарап тасаңдар. Мен осы салатты тасы көрем. Сендер де тасы көресіңдер ма? Картошканы осылай толайсыңдар тасыдай. Мен картошканы турап болайын дағадым. Өстіп тамаққа салыңдар. Бәрін салыңдар. Енді қызылшаны тураймыз. Бұл видеодағындай тураңдар. Қызылшаға балаға пайдалы. Көп жесеңе алмайсыңдар. Осылай туып бәрін турайсыңдар. Сөйтіп ысыға салыңдар. Енді пиязды тураңдар. Тасыз қоспай қойыңдар. Пиязды ысыға салыңдар. Салатқа тұз, майонез салыңдар. Тосын тасызап аласыңдар. Осындай тасаңдар дәмі бопты. Сау болыңдар. Ютуб каналға жазыңдар. Оназы лайк басыңдар.